просмотра взрослым и детям, достигшим 14 лет. Өшпес махаббат. Өткен бөлімде. Туған күніңмен. Некемізді қайтадан қидырсақ деп едім. Шіркін, менің қызым болсаң ғой. Сосын шешесінен тартып алып, анасының жанын жаралайтын едім. Озан өзіне қол салған жоқ. Мен қаншерді табам. Озан сенімен сөйлесуге немесе саған хабарлама жіберуге тырысқан шығар. Oppo F3 селфи сарапшысы. Oppo Camera Phone. Oppo мен бірге көріңіздер. Тағы не істемек ойыңыз бар? Сабыр ет, сабыр. Сіз мені алдадыңыз, мен ойын ойнадыңыз. Кемалдың баратынын біле тұрып, мені әдейі жібердіңіз. Жан жарым жиналыс қалай өтті? Мен оған қатысқан жоқпын. Рас па? Ұшақтан түсе салып бірінші рейспен кері қайттым. Ниха, тез арада хабарлас. Лейла, Дениске бірдеңе болды ма? Жоқ, қымбаттым. Денис да басқаларда дінаман. Тұзаққа түскен сен. Мұны қалай түсінсе болады? Кемалмен жолықтыру үшін Галип саған тұзақ құрды. Мені Эмирмен ажырастыру үшін осындай құйтырқылыққа барғаныңыз ұят болды, Галип мырза. Келіншегім. Тыңдап тұрмын, Зехир. Ақыл сенен, әрекет менен бас еке. Ал егер ештеңе айтпаса, не істейм? Айтшы. Айтпаса қойсын. Безіп кететіндей етіп қорқытып қой. Міне, бұл тәсіл маған ұнайды. Рас айтам. Кемал мырза. Әке? Ескертусіз ешкімнен сұрамай келдім. Онда тұрған не бар? Бұл сенің де компанияң. Қош келдің, әке. Тіл көзден сақтасын. О, маған сыйлыға келіпсің ғой, әке. Мүмкін саған ұнамайтын шығар, бірақ... О, не дегенің керемет тарту. Әке, тек сыйлық беру үшін келдің бе? Әлде бір нәрсе айтуға келдің бе? Балам, ағаңмен бітімге келетін уақытың жеткен жоқ па? Не болып жатыр? Келіншегіңе қайтып ғашық болып қалдың ба, әлде сол баяғы өзімшілдікке басып тұрсың ба? А? Баяғы әдетіңді қоймапсың. Иә, мен Галип көз жоғлымын, сондықтан айтқым келгенді айтам. Яғни? Яғни, сені жаратқан мен, оның үстіне. Саған қарағанда көргенім көп. Көргенің көп болғаны осы ма? Аңдығаның мен және менің әйелім. Маған ақыл үйреткенше шық кабинетімнен. Істемек ойың бар. Жеңіліске ұшырадым деп маған қол көтермекшісің бе? Кімнен жеңіліппін, кімнен? Өзіңнен. Қане ұрсаңшы. Не істеп тұрсың? Жібер. Ата сақалың аузыңа түссе де, келініңе қор қазып, абыройыңды түсірдің. Енді ол аз болғандай балаңды сабап ұятқа қалмақпысың. Сен аурусың, түсіндің бе? Аурусың. Бұлай тұр. Мені жаратқан сен. Жаңа ғана тістеніп солай деп едің, мен тек соны есіңе салдым. Эмир, маңдайың таста қанша соғылса да сабақ алмапсың. Ниханға есті сөз ғашық боп, мені талай рет жіпсіз байладың. Осы да жетер, Эмир. Доғар енді. Болды. Тиіспе әйеліме. Таныштығымды алма, берекемді қашырма. Естіссіз ғашық болсам не бопты? Намысыма тиме.
менің мәшінем, менің... Тоқтауға болмайтын жерге қойдың. Бұл жерге көлік қоюға тыйым салынған. Айыппұл төлеу үшін көрсетілген мекенжайға жалғыз кел. Ата-ана деген балаларды бір-біріне тірек болсын деп туады. Сендерді татуластыра алмай, өліп кетсем, көрде де тыныш жата алмаспын, балам. Әке, дұрыс айтасың. Мақтамен бауыздап, талай тынысыңды тарылттық. Менің тынысымды ашатын, өрісімді кеңейтетін өздерің. Жақсы әке, не істегенді қалайсыз? Ағаңа бір рет басыңды ие сал. Ертең ең болмаса, таңғы асқа кел. Ол да оңып жүрген жоқ. Шаштараздағы жұмысына қайтып оралды. Біраз шығындап қалды. Жарай ма, балам? Кімсің сен? Маған бір тағамның әзірлену тәсілін айтасың. Озан Сезиннің ас мәзірін. Мен ештеңе білмеймін, бауырым, не айтып тұрғанын түсінбедім. Озан Сезинге уды сен берген жоқсың ба? Сабо, түскі асқа не пісірдің? Тыңда, бауырым. Тәп-тәуір жұмысың бар, өз күніңді өзің көріп жүрсің. Мынау көлікте сенің атыңа рәсімделген, солай ғой? Аға, өтіне мені асырап отырған осы мәшіне. Яғни мәшінеңнен айырылғың келмеді. Мен тек әлгі жігіттің қайтыс болғанын естідім. Сол тамақтан камерадағы адамның бәрі жеген. Бірақ тек сол уланыпты. Бәрі Алланың қолында. Демек, жазмыштан озмыш жоқ демексің ғой. Бірақ сен бірдеңені сеуіп қоюың да мүмкін ғой. Аға... Аға, егер бірдеңе білсем айтар ем. Жарайды, солай ақ болсын. Егер кінәлі болсаң, баяғыда айтатын едің. Демек, біз қателескен екенбіз. Иә, аға, солай сияқты. Бауырым, мынау ештеңе білмейтін сияқты. Жарайды, қане, бара бер. Ақымақ. Қуыстанып қал. Құрығымызға түсті дей бер. Зәресі ұшып кетті. Оны кім аңдып жүр? Оған алаң болма. Қалғанын өзімізді реттейміз. Бауырым, қане тұр. Тамағыңды же, саған әлі дәрі ішу керек қой.
Саған тамақ салып қойдым, ана жерден аларсың. Рахмет. Аға, сенмен кездесуім керек. Бір сұмдық жайт болды. Сенімен танысқанда көзіңнен ұшқын көріп ем. Бірде-бір нәрсені қалт жібермейтін табанды полицейдің қырағы көз қарасын. Демек, сен бәрін байқадың. Нақты нені, Кемаль? Озанның мәйітін ашу туралы кейбір дәйектер жайлы. Не болды? Мұндайды күтпеп пең? Мен бұдан бейхабармын. Озанды астан улант деп ауруханаға жатқызған. Мұны білмеуіңіз мүмкін емес. Олар мәйітті ашыңдар деп талап етпеді. Неге? Демек, бәрі Озанның өз-өзіне қол салғанына сенімді болған ма? Мәйітті ашуға Нихан ханым келісім бермеді. Кейбір жағдайларда марқұмның туыстары мұны ауыр қабылдайды. Қалай десем екен, денесіне пышақ тигенін қаламайды. Нихан ханым да солай істеді. Өйткені істі онсыз да жауып тастаған болады. Біз бір адамның өмір туралы айтып отырмыз, Хакан. Оны істеудің қажеті жоқ, бұл істі қайта қозға. Қайтып қозға, Хакан. Түсіндің бе? Оның не қажеті бар? Эмирден және оның отбасынан кек алу үшін бе? Бұл іске кіріспе. Саған айтар ақылым сол. Ол жерде сен іздеген нәрсе жоқ. Олар дұрыс істеген. Дұрыс істепті. Ауыр қылмыс бөлімінен сені бұл жаққа ауыстырғанда олар қателеспеген екен. Саған сеніп, мен қателесіп. Айтқаның айдай келді. Кемаль келді. Ол Озанның өлімін егжей-тегжейлі тексеріп жүр. Ол не тауыпты? Қалай десем екен, Озанның уланғаннан бастап мәйітті ашу туралы құжатын неге жоқ дегенмен аяқтады. Саған өзім хабарласам. Бұл мен. Сенің ізіңе түсті. Бендерли саған келіп кеткен адамның бәрінің көзін құрды. Түсіндің бе? Басқа да тәсілдер бар. Тағы не айтасың? Яғни демалып рахатқа батудың. Көгалда серуендеу мен йогадан басқа да көп жолдары бар. Үйден шықсаңыз, айналысатын көп нәрсе бар ғой. Көп пе? Яғни сіз үшін көп. Мен үшін мүлдем көп. Мысал үшін маған тоннадай көп болса, сізге бірнеше грамм ғана болады. Демек, маған жеңілдік жасап тұрмысың? Солай десе де болады. Бәлкім, мені ештеңеге қызықпайтын бір тоқ адам деп ойлайтын боларсың. О не дегеніңіз, мен олай дегем жоқ. Тоқта, кетпе, бер кел. Сонда сен маған қартайдың дегің келіп тұрма? Солай десе де болады. Айқас, менің басым әлі жерге жетіп тұрған жоқ. Кез келген жігітті бауырып алатын көркім бар. Айт. Айта бер, күтіп тұрмын.
Қайдан білейін? Ішімдік ішіп гүл көтеру үшін соңғы рет барға қашан бардыңыз? Жуырда сәбилі болғандықтан ішімдіктен гөрі шөптен жасалған шай ішкен дүркенді ішім көрем. Жарайды. Ал құмарыңыз қанғанша билегіңіз келмей ме? Кәдімгідей би. Бидің анаға зияны жоқ. Билеуге әркімнің хақысы бар. Тіпті жүкті әйелдер де билей береді. Иә, алайда мен билемеймін. Өйткені ән салып би билейтін жағдайда емеспін. Сіздің ештеңеге құлқыңыз жоқ қой. Сен тағы да көп сөйлеп кеттің. Концертке соңғы рет қашан бардыңыз? Жетер. Жарайды, мүмкін қартая бастаған шығармын. Сонымен маған не ұсынасың? Мен не ұсыналам? Мысал үшін ертең кешке қыдырып қайтуды. Студент жастардың көңіл көтеретін жеріне ертіп бар. Саған ұқсаған мышың жастар күш жігерін қалай жұмсайтынын көрейін. Мен де көңіл көтеріп қайтайын. Қалай қарайсың? Шын айтасыз ба? Қай жерге, қандай барға баратынымызды іздей бер. Бірақ кейін мені сөкпейсіз. Өзің емес пе мені сөккен. Сабағыңды оқы. Ертең мені қыдыртатыныңды ұмытпа. Жарай ма? Жаным, келе жатырсың ба? Жолдамын, Асу. Күтем, саған дәмді тағамдар дайындап қойдым. Рахмет, Асу. Мен көп кідірмеймін. Барам. Мейлі, келсең болды. Отырғаныңша отырып кетесің. Маған сол да жетеді. Саған өзім хабарласам, Асу. Қайда қашып кетті? Басеке, тез арада жет. Мұнда қызық жайттар болып жатыр. Айт. Әлгі жігіт зәре құтыға ашқан күйде Айханның мекемесіне келді. Мені күт, қазір барам. Аға, Озан сезен үшін мені қыспақ қалды. Мен арадағы адаммын. Бендерли, уайымдама. Мені таппаған адам босап шыққан адамды да таппай. Өйткен түрмедегі ол адам сен де танымайсың ғой. Байқа, Бендерли. Тек Айханаға бірдеңе біліп қоймасын. Егер білсе, ол мен сазайын тарттыра. Сен де көзіңді құрт. Маған бір адамды тауып бер. Әрине, кімді, мырза? Кім екенін өзім де білмеймін. Менің әкем біледі. Галип мырзадан білгенді қалайсыз ба? Өз бетімізше әрекет етеміз. Біз екеуміз. Мен әрдайым сізбен біргем, мырза. Біздің немен айналысып жүргенімізді әкем білмесін. Егер кездейсоқ біліп қалса, болашақтан үміт күтпе. Жақсы, мырза. Сонымен кімді табуым керек? Түрмеде Озанға у берген адамды. Қалай сонда? Озан ауруханаға жай тамақтан ұшынып түсті емес пе, мырза? Астан шында. Бірақ мұны ұйымдастырған адам бар. Маған түрмеден бір адам тауып бер. Жарайды, бұл істер етті. Бендерліге айтсам тауып береді. Ал сен басқа істермен айналсын. Түрмеде тапсырманы кім орындағанын білмеймін. Тек Бендерли деген есімін ғана естідім. Бендерли делдалды тапты. Ал делдал түрмеден бір адам тапты. Қысқасы Бендерлиден басқа ешкімді танымаймын. Ал әлгі Бендерли бізге ақпаратты сатпас па екен? Қайда. Жарайды, түк таппасақ мұны да көрерміз. Мен үйге қайтам. Сенен жақсы жаңалық күтем. Дәл бүгін жағымды жаңалық естігім кеп тұр. Бендерли.
Дабур Херблс пастасы уақыттың керемет өтуін тілейді. Фторды шектен тыс қолдану тістерді зақымдайтын флюорозды тудыру мүмкін. Біз табиғатқа сенім артуымыз қажет. Қалампыр тіс жегені тудыратын бактериялармен күреседі. Дабур Хербал арқасында тіс пастаңызда ғылым мен табиғат күші бірлескен. Не бол енді қай кезге дейін сенімен әуре болам кәрілақсы. Ақырын. Мырзалар, не шаруамен келдіңіздер? Тоқтай тұрыңдар. Рұқсатсыз қайда баса өктеп барасыңдар? Жарайды. Оларды тоқтату мүмкін емес екенін көрдім. Қымбаттым, неге келдің? Мәшинеңді жөндетуге ме? Менен саған не керек? Шыныңды айт. Төрлет. Біз әңгімелесуге келген жоқпыз. Соңғы кезде жолымды кес-кестей берді. Сені кім жалдағанын айт, әйтпесе сен де сазайын тартасың. Сенің бойың ұзын. Сен ұзынсың, ал мынау қысқа. Бірақ бір-біріңе сайсыңдар. Тамаша. Озан Сезинге у беруді кім бұйырды? Кімге? Естідің. Естідім, бірақ бірінші рет естуім. Бер қара. Мен ол адамды білмеймін. Бірінші рет естіп тұрым. Ал біреуге у беретін әдетім жоқ. Бұл маған жараспайтын қылық. Менің басшыма да лайық тірлік емес. Оның үстіне мен танымайтын адамды жазаламайым. Ал мына адам ше. Бұл кім? Кім екенін айтайын. Бұл Озанға у берген адам. Оның аты Себахаттин. Ал мына жандағын тандың ба, бұл сенің адамың. Яғни Себахаттин дос адам жалдаған. Яғни сен. Бұл кімнің бұйрығы? Бұл іске қатысым жоқ. Ал егер біліп бер десең біліп берейін. Бұл жерде бір шикілік бар. Менің адамдарымның бірі маған айтпай табыс тапқысы келген сияқты. Ешкім білмейді деп ойлаған ғой. Шын айтам, мен білген жоқпын. Ал неге білмегенімді оның өзінен сұрайым. Алайда, менің аумағымдағы жігіттерге тиісуші болма, Кемаль. Олардың өміріне мен жауаптымын. Уәде бере алмайым. Басыңда қиындықтар болса, шешуге көмектесейін. Іздеп жүрген адамыңның атын айтайын. Жарай ма? Мен ешкімге борыштар емеспін. Алмаған борыштың да өмірдің де құны көк тиын. Қашан біліп бересің? Ертең. Мүмкін одан ертерек. Мүмкін, саған да бір пайдам тиер. Құдай қаласа. Жігітім. Әлгі жігіттің аты кім? Озан Сезин. Озан Сезин. Рагып. Бер кел, қымбаттым. Кел бер, жақында. Кел. Не болды, аға? Саған не деп едім, а? Сен бәрін өз құлағыңмен естідің. Аға, не болып болды? Рагып мырза, бір құлағыңнан кірген сөз екінші құлағыңнан шығып кететін болған ба? Қашаннан бері маған айтпай істіндіратын болғансың, а? Қашаннан бері кісі болып қалғансың. Біріншіде маған айтпай істеген істерің жайлы айтасың. Одан кейін Озан Сезин жайлы не білетініңді жайып саласың. Әйтпесе түкке пайдасы жоқ, миыңды шашып жіберем, ұқтың ба? Жарайды, ағатай, жіберші. Бұл екінші. Жарайды емес, мен айтқан кезде жарайды дейсің. Бұл үшінші. Ал сен барып Озан Сезин деген кім және оған не болғанын біліп кел. Бар істің мән жайын түгел біліп қайт. Тоқта, мен әлі сөзімді аяқтаған жоқпын. Біз үшіншіде тоқтадық. Ал мынау төртінші. Айхан аға. Одан да сені атып тастайын. Сонымен Аға, мұның не керек емес? Атып тастайын ба? Айхан ағатай, керек емес, керек жоқ. Сен оған сендің.
Кемал бауырым, мені тыңда. Менің мекеніме барайық. Ән тыңдап, шай ішейік. Шамалы көңілің көтерілсін. Қалай қарайсың? А, Кемал? Асудыкі деші. Асуға уәде берген бедің. Қызды бекер қинап жүрмін. Өзіңді кінәлама, Кемал бауырым. Асу бұл жолда өзі таңдады. Ол сенің жүрегіңнің кім деп соғатынын да, қай жолда жүргеніңді де жақсы біледі. Зехер сені осы жерде түсіріп кетейін бе, Асуға барам. Иә, әрине, әрине. Тыңдап тұрмын. Сізге бейуақта не керек? Галип мырза. Галип мырза. Қорқытпаңыз мені. Келген жоқ па? Кім? Кемал. Бері қараңыз, кеш болып кетті. Бейуақта келіп алып, менің жеке өміріме араласпаңыз. Бұлай істеуге қандай хақыңыз бар? Өйткені мен сенің әкең. Әфсаны. Әда бүгін мені жамандады. Тілін суырып алам оның. Сіз уайымдамаңыз, Нихан ханым. Кештеріңіз көңілді болсын. Бірге болсын. Үш айдың жалақысын алған мемлекеттік қызметкерде қуанып тұрмын. Бірақ басқалар бұған қуанды ма жоқ па білмеймін. Мен одан да басқа адамның кейпіне кіріп көрейін. Қалың қалай? Сенің әр сөзің бұлбұлдың сайраған үнінде естіледі. Онда мен Денисті көріп келейін. Нихан, Не болды? Нихан, мен шынымен бақыттымын. Бүгінгі жағдай үшін кешірім сұраймын, яғни әкемнің әрекетіне. Бұл бір жағымсыз жағдай болды. Оны еске алудың да қажеті жоқ. Мен келісім шартқа қол қойған кезде... Қандай келісім шартқа? Сен білмеуші ме едің? Әкең бүгін бір шартқа қол қойғызып алды. Ажырасқан жағдайда отбасылық мал мүлікті талап етпейтінім туралы шартқа. Сен не істедің? Әрине қол қойдым. Қайнатамның сеніміне кіру үшін тексеруден өтуіме тура келетін тәрізді. Енді аз қалды, қызым. Аз ғана қалды. Шатасып тұрған жоқсың ба? Демек, Озан Сезин Лейла Аджемзаденің жиені болғаны ма? Бендерли Рагыпты тапқан. Ал Рагып әлгі Себағаттинді тапқан. Себағаттин тамақ әзірлеген. Бәрі түсінікті. Біз ол ақымақтың бәрін танимыз. Алайда кімнің бұйрығын орындағанын білмейміз.
Маған тапсырыс берген адамды табыңдар. Дереу табыңдар. Мен мұны өткен жылдан бері білем. Бірақ сен де Эмирде сезбедіңдер, өйткен мен мұны қаламадым. Мен қалай білмедім екен? Өзіңді кінәлама. Мен де ұзақ уақытқа дейін білмей жүрдім ғой. Себебі Эмир екеуің мұны менен 1,5 жыл жасырып келдіңдер. Нағыз ағалық қарындас екендіктеріңді көрсеттіңдер. Аузыңды жап. Шындық тақыр біліпсің. Енді не істемек ойың бар? Мен өлтіресің бе? Көріп, біле тұрып негендеме келгенді білесің бе? Өйткені сені қорғағым келді. Кімнен? Эмирден. Осы уақытқа дейін Эмирден де сенен де өз бетімше қорғанып келдім. Егер менің білетін десе, ол сені өлтіретін еді. Енді не өзгерді? Енді уақыт сәті жетті. Эмирдің жіберген қателіктерінің кесірінен компаниям зорасан зардап шекті. Біз де зардап шектік. Мұның балаларының келешегіне, компаниямның келешегіне зияны тиюі мүмкін. Менімен бірігіп алып, Эмирге қарсы шыққың келе ме? Компанияда басқарушы лауазымға ие болуға сенің де хақың бар. Соны айтайын деген. Көзіңді құрт үйімнен. Асу, өтінем. Кет дедім. Сен маған әке емессің. Мен үшін ешкім емессің. Жоғал. Қаласаң да, қаламасаң да, сен менің қызымсың. Көз жоғыл әулетінің бір мүшесісің. Жарыққа шығатын уақытың жетті. Мұны бірге жариялаймыз, немесе өзім ақ жариялаймын. Болмайды. Кемаль мұны білмеуі тиіс. Егер білсе, ол мені тастап кетеді. Көз жоғуды тастамайды. Бір амалын табамыз. Анамды өлтірген дей ме? Әлде мені тірідей көмесің бе? Шындықтан ешқайда қаша алмайсың. Осы уақытқа дейін жасырып келгем. Мен тіпті соғысты аштым. Қажет болса тағы да ашам. Қызым, мұны тек мен қаласам ғана істей аласың. Түсіндің бе? Әкеңнің тілін ал. Екеумізге де қолайлы уақытта сөйлесейік. Мысал үшін бастапқыда көзге көрінбейсің. Сенің заңды, құқықтарыңды басқа жолмен ақ қайтара аламыз. Түсініп тұрсың ба? Мысал үшін қалай? Эмирдің акцияларын біртіндеп сенің атың аударамын. Эмир бұған өмір келіспес. Эмир өмірі келіспейді, алайда келісуге мәжбүр. Үйден шық. Асу, ойлан. Содан соң шешіміңді айтарсың. Сенің қызым екеніне қуаныштымын. Оған күмәнің болмасын. Тоқта. Кемаль мұны білмеуі тиіс. Демек, менің ұсынысым туралы ойланасың ғой. Асу? Асу, аш есікті. Әкене сен. Не болып жатыр, Асу? Сіз мұнда не істеп жүрсіз? Кәсіпті адал жүргізгенді ұнатам. Өзімнің де басқаңда құқығының бұзылуына
Жол бермеймін. Теория жүзінде солай. Ал іс жүзінде олай емес екенін белгілі ғой. Мен ондай адам емеспін. Бірақ балам сондай. Эмир Асу ханымен заңсыз келісім жасапты. Сен сатып алып жатқан акцияларға қатысты келісім. Мен ол істі реттедім. Уайымдаудың қажеті жоқ. Мұны тағы бір зиянкестік деп қабылдаймыз. Бірақ ертең ақ Асу ханымның банктегі шотына сол акциялардың құнына тең ақшаны аударамыз. Мен соны айту үшін келдім. Сау болыңыздар. Демек, бұл жігіт сен үшін қымбат жан болды ғой. Сенің не шаруаң бар? Енді қарамаған ескертусіз келуші болма. Құдайым ай. Тыңдап тұрмын. Лейла ханым, Я? амансың ба? Кім бұл? Бұл мен, Айхан. Ай, Алла. Өте қолайсыз уақытта хабарластыңыз. Өте қолайсыз уақытта. Айта беріңіз. Әлде Кемалға бірдеңе болып қалды ма? А? Ал сізге не болды? Жоқ, ештеңе. Жарайды, не үшін хабарласқаныңызды айтамысыз жоқ па? Даусың маған ұнамай тұр. Не болды? Қасыңда кім бар? Әлде біреу сені ренжітті ме? Не болып жатыр? Ай, Алла, күлкіден өлетін шығармын. Құлап қалдым, ал. Өлім дейсің бе? Не айтып тұрсың? Алла, Алла. Алло? Алло? Geldi, oro. Oro geldi deyim. Oro. Ne дейсің? Есікке oro geldi тұр дейім. Тоқта, даусың естілмейді. Oro geldi тұр деймін. Oro деймісің? Естілмейді. Құдай-ай. Не айтып тұрғаныңды естімедім.
Лейла! Ай, Алла! Ұры дегенім сен екенсің ғой? Бұл мен. Сіз ұрын ұстадыңыз, құттықтаймын. Арада жүрген бір делдал бар. Тұтқынның кім екенін сол ғана біледі. Мен оны таба алмаймын. Тағы да мандарин жейік. Біздің күлбикешіміздің көңілге жақсы екен. Бүгін сені тым еркелетіп жіберген сияқты. Я, мырза, ханым бүгін құлыңызды тағы қуантты. Жекесі сыр берді. Бір кешін маған арнайтын болды. Бірге қыдырып қайтамыз. Ненің құрметіне? Дұрыс айтады. Бұл менің қалауым. Нені? Бірге қыдыруды. Жақсы ой екен, бірақ менсіз болмаз. Мен мұндай мүмкіндікті жіберіп алмаймын. Аяғымды созып қойдым. Созса не бопты? Әлде зиялы қауымның әйелдеріне аяқ созуға болмай ма? Зиялы қауымның ханымы деймсіз? Мені қай қоғамның әйелдермен салыстырып отырсыз? Мен неше түрлі әйелді көрдім. Әдепті әйелдерді әдепсізінде. Тіпті жүгенсіз кеткен. Ары қарай айтпай-ақ қойыңыз. Тіпті әзілді де орнымен айту керек. Бұл жарамайды, болмайды. Сіз көпті көрген адамсыз ғой. Менің бар болмысым осы. Ал сенің қандай екеніңді біле алмады. Қашан көрсең, әй, өй, уф деп отырасың. Сонымен, үйіме не үшін келдіңіз? Бүгін көңіл күйіңіз қалай, Лейла? Шынын айтқанда, біз еш уақытта тіл табыса алмайтын адамдармыз. Ал екеуміз не болса соны айтып, уақыт оздырып отырмыз. Жүзіңді көріп болдым. Қонақ келді. Ай, Алла. Алла. Бүгін Кемал келді. Сенің қайтыс болған Озан деген жиенің бар екен. Не үшін? Яғни Кемал сізге Озан үшін барды ма сонда? Саған. Жарайды, саған. Кімге? Саған. Міне осылай. Біреу Озанға у берген. Кемал сол адамды іздеп жүр. Мен түрмеде жүргенімде менің қол астымдағы бір адам мұны өз жауапкершілігін алыпты. Оңбаған делдалдық жасапты. Сонымен? Қысқасы, әлі көп нәрсе белгісіз. Бірақ сенің ұлың үшін біліп береміз. Бір жолын қарастырып табамыз. Кемал не үшін бұл іске тағы да араласты екен, а? Кешір, сені күттіріп қойдым. Асу, кешір, жұмыстарынан шыға алмай қалдым. Бұл өмірде менен басқаның бәрі маңызды. Мен бұған үйреніп қалдым. Асу, қойшы. Өтірік пе? Егер осы дастарханды Нихан әзірлесе. Асу, тыңда, онсыз да бәрі шиеленісіп кетті. Енді сен бастамашы. Менің аузымды жабуға болады. Сені сүйгеннен басқа не жазығым бар? Иә, дұрыс айтасың. Менің қолымнан келмейді. Ештеңе істей алмаймын, Асу. Seni üzüyorum. Оның үстіне сенің көңіліңді қалдырдым. Одан да мені таста. Таста мен. Сен өте ажарлы, мейірімді қызсың. Ал мен сені ренжітіп, берген уәдемде тұра алмадым. Сен маған уәде берген жоқсың. Уәде бердім. Кешкі асқа келемде уәде бердім. Кино көріп әңгімелесеміз деген ек. Ойымды жинақтағым келген. Кемал, мен сені тастай алмайым. Тастамайым. Менің барым осы. Ештеңеге жарамайым. Бұдан артық ештеңе күтпе.
Мен бәріне келсем. Мұны талай рет айтқам саған. Келіспейсің, Асу. Келіспейсің. Түптеп келгенде маған шарт қоятының анық. Алайда мен оны орындай алмайым. Қолымнан келгенше тырысып жүрмін, Асу. Кемаль. Кешір. Тыңда, онда тек қолыңнан келетінді ғана істе. Кемаль, сенің қолыңнан бәрі келеді. Мені де сүйіп кетесің. Оны ұмытып мені сүйесің. Саған да қиянат жасағым келмейді. Қай уақытқа дейін жалғастыруға болады. Маған өтірік айтпайтын жалғыз адам сенсің. Маған адал адам. Дұрыс айтасың, Асу. Менікі дұрыс емес. Бірақ бәрі орнына келеді. Келмей жатырсың. Өйткені қолымда ештеңе жоқ, мырза, бірақ болады. Нақты ақпарат беретін бір адамды күтіп отырмын. Міне келді. Сонымен, Түлкі Османның бір құпия жері бар. Қойма сияқты ғимарат. Ертең сол жерде кездестірем. Мекен жайын неге бірден бере салмайсың? Өйткені оның мекен жайын білмеймін. Мен бір жерге хабар жібердім. Ол жерден басқа жерге жеткізеді. Біз түрменің заңын бұза алмаймыз. Заң солай. Тек кездесуді ғана ұйымдастыра аламын. Болды, сау бол. Ертең тұтқынмен кездестіру ұйымдастыратын болды. Сөзіне сенуге бола ма? Білмедім. Аға, Түлкі Османның қоймасында кездесуге келістім. Олар ертең келеді. Мені өздері таптық деп ойлап жүр. Айтпақшы, аға, өтінем. Маған ренжіме. Жарайды, болды. Ренжімеймін. Сәлем. Мазалай берсем айып етпе. Мен тек мынаны беру үшін келдім. Бұл не? Дәрі. Біздің көшеде ел жұртқа сыйлы Кираз әжей тұрады. Өте мейірбан сүйкімді әжей. Жуырда 95-ке келеді. Бірақ 95-ке келдім деп жүрген жоқ. Әлі шапқылап жүр. Шын мәнінде 70-те немесе 80-де деп ойлайсың. Бірақ ол жуырда 95-ке келеді. Жастығын қалай сақтап қалғанына таңым бар. Көп жасағыр. Сонымен? Бір нәрсені айтам деп басқан айтып кетті ма. Сонымен, сол Кираз әже дәрілік шөптерден дәрі дайындайды. Бүгін таң сәріден барып, мынау жақпамайды әзірлеп беруін өтіндім. Саған бір пайдасы тиіп қалар деп ойладым.
Олай қарама, бұл емес. Жақпамай, аяғыңа жағып қой, құрамында 43 түрлі шөп бар. Яғни әжейдің дәрісі ме? Саған найма жоқ па білмедім. Ең бастысы шипасын берсін Клеопатра. Не десем екен, шипа Алладан. Ал әжейдің дәрісі Құдайдың жаратқан шөптерінен әзірлеккен. Өзің біл. Я, кездескенше. Айхан. Рахмет. Ейсі керемет екен. Кераз әжейге дұғай сәлем айт. Айтам. Тарық, сен Кемалдің жаңа жұмыс орнын көрдің бе? Тап-таза екен. Құдай одан да жақсы кеңседе жұмыс істеуді бұйыртсын. Әумин. Қызым, сенің қалың қалай? Жақсы әкешім. Азудың жағдайы әрдайым жақсы. Қашан көрсең жайнап жүреді. Сұлу қызым менің. Тіл көзден сақтасын. Маған жақсы келіндер берсін деп Құдайдан күнде тілейм. Анашым осыған шүкіршілік ет. Қараш келіндерін қандай. Қазір кезде мұндай келіндер табу қиын. Бануға да рахмет. Тарыққа демеу болып жүр. Асу да мені әрдайым қолдайды. Рұқсат пәке. Әрине, балам. Мен пешті өшіруді ұмытып кетіппін. Зехир, бүгін әлгі шәлі хабарды естейміз. Сол күні Озанға ауруханаға кімнің келген біліп бере аласың ба? Мысал үшін Эмир. Соны анықта. Эмир, сенімен шұғыл түрде кездесуім керек. Маған хабарлас. Өтінем хабарлас. Міндетті түрде. Мырза, ертең тұтқынмен және делдалмен кездесуге барамыз ба? Таласаңыз, бұл істі өзім тындырайын. Тындыра алмайсың, өзім бар. Ехан. Сенімен сөйлесетін сөз бар. Не болды? Нихан, тезірек кел. Кейін сөйлесеміз. Тек маған уақыт бір жарай ма? Жеті жыл бұрын. Талшын жегізбедің ғой. Жемегенің осы ма? Бір дорбасын жеп қойдың. Сонда да риза емессің. Онда медиа жеймін. Талшынды қойып медиаға көштің бе, онсыз да көп жеп қойдың деймін. Асқазаның ауырып қалмасын. Байқа, көп жеме. Ауа райы қандай тамаша. Ал сүйіктім менің жанымда. Маған одан артық ештеңе керек емес. Әңгері қандай жағымды. Бірақ
тыңдап жатқан ешкім жоқ қой. Өз құлағыма өзім сене алмай тұрмын. Қандай әдемі дауыс, қандай керемет ән. Біз тыңдап тұрмыз ғой. Жүрші. Gözler sana son defa bakarken inan yüzünde duruyor bir elveda. Uyansam bu kabustan değişir mi? Söyle dünya kalbim anla, anla ve ağlayacağım. Gözler sana son defa bakarken inan yüzünde duruyor bir elveda. Uyansam bu kabustan değişir mi? Söyle dünya kalbim anla, anla ve ağlayınca. Бәрекелді. Бәрекелді. Керемет. Тамаша. Жарайсың. Тамаша. Көп рахмет. Рахмет. Топтарымыз қалай аталады? Көп атау таңдадық, бірақ біреуіне тоқтап тұрмыз. Тобымызды Пера деп атаймыз. Пера. Жақсы. Мені тыңдаңдар. Бұл топ бірнеше жылда әйгілі топқа айналады. Бірақ сол кезде осы әнді айтқан сайын. Осы түнді естеріңе алыңдар. Міндетті түрде. Рахмет. Онда маған қолтаңба беріңіздерші. Бұл менің алғашқы қолтаңбам. Кешіріңіз. Бұл не? Өте жақсы ән. Бірақ бұшламаймыз. Әрдайым күліп жүреміз. Әуен. Болды енді, жетер енді. Баланы көп сүйе беруге болмайды. Болды. Күнім менің. Бала сүйу үшін жаралған. Әкесі, сен де сүй қызыңды. Мен де сізді қостаймын. Нихан онсыз да баланы сүйіп ығыр қалды. Ошақ ханым менің. Ал, қайда зулаймыз? Зулаймыз? Түсініксіз бірдеңе дедім бе? Езгіше бірдеңе, бірақ сізді түсіндім. Қане отыр, тезірек. Аға, Айта бер, бауырым. 200 грамм өлше. Қазір, бауырым. Міне ал. Рахмет. Саудаң болсын. Рахмет, бауырым. Сау бол. Машинені клубқа жақын қоярымыз. Бір жаспыз. Күш жігеріміз тасып тұр. Қане, жүр, біраз көңіл көтереміз. Нихан ханым, ересек адамдардың сөзін сөйлемеңізші. Олар әуелі бой жазып алайық дейді. Ал содан соң ыстық суға түсіп емделейік дейді. Мен мыналарды танимын. Концерттерді, сауық кештерді есіңізге түсірдіңіз бе, Нихан ханым? Жоқ. Сен мына клубтың қайда екенін білемісің? Онда қай жерге баратынымыз белгілі. Қане,
Жүр кеттік онда. Жүр. Не үшін бұл жерде кездестік? Ешкімнің көзіне түспеу үшін. Басымыз бәлеге қалмасын. Айтар әңгімең маңызды шығар деп ойлаймын. Өйткені аса маңызды істі кейінге сыр босында келдім. Ағам Озанды біреу өлтірді деп ойлайды. Ағаңды тағы да сатып тұрмысың? Жоқ. Сені қорғағым келеді. Не дедің? Сол күні ауруханаға бармадың ба? Жоқ. Қайдан білейін? Саған сол күні қоңырау шалып, Озанның біз жайлы білетінін айттым. Бәлкім, сен бір адамды жіберген шығарсың. Ағам ауруханадағы бақылау камерасының таспасын тексертпекші. Ағаңның ойы талай жерде. Алайда мен ақымақ емеспін. Мені бұл жерге не үшін шақырдың? Қандай екеніңді білесің бе? Қолыңа билік берсе, бәрін езіп жаншуға дайынсың. Мұны да өз қамың үшін істейсің. Өзіңді қорғау үшін. Менің көмегіме мұқтаж екеніңді де жасырмайсың. Көмекке мұқтаж жалғыз адам сенсің. Сенің тұзағыңа түсе бердім. Ал енді айт. Мені не үшін шақырдың мұнда? Не үшін шақырдың? Өйткені Озанның үнін өшіру үшін ауруханаға бардым. Білем. Не болды? Медиа. Жеймісің? Жоқ, мен медиа жемеймін. Тағы да мені ескіліктің адамсың дейсің. Сен ғой ырта қалған. Қане аш, тезірек аша бер. Үстіне лимон сығып жібер. Достым, сенің айтқаның келді. Қарай көр. Мені тандың ба? Сені де сүйіктіңді де ұмытқан жоқпын. Айтпақшы ол қайда? Концертте кездесеміз. Жарай. Көзді ашып жұмғанша 20 медианы қалай жеп қойдыңыз? Эда маған су алып келші. Кек өзіңнің ақшаңа. Жақсы, мені жұмсай беріңіз. Сен мұнда не істеп тұрсың? Нихан ханым шақырды. Біз қайда келетімізді өзімізде білмеген едік. Ол қайда баратынын бүгін айтты. Сосын мына мекен жайды берді. Мен келдім. Бір су беріңізші. Кешіріңіз. Шафа, қалың қалай? Жақсы, Нихан ханым, өзіңізді қалыңыз қалай? Мен тоқпын, тоқ. Тоқ? Görmez
Bakarken inan yüzümde duruyor bir elveda. Uyansam bu kabustan değişir mi? Söyle dünya, kalbim anla, anla ve ağla yeniden. Bahar diyordum söyle, güz mü geldi? Siyah çaldı kalbim beyazdan. Sıcağı beklerdim ellerini tutarken. Nasıl da üşüdüm, nasıl da bu ayazdan. Anlamak zor geliyor bazen, bu kalp bir kör kuyu. Düştükçe batıyor ya insan. Bazen görmezden geliyordum içimde korkuyu. Söküp al benden alabiliyorsan. Hani sonsuzdu aşk. Ağla ağla bu gözler sana son defa. Bakarken inan yüzümde duruyor bir elveda. Uyansam bu kabustan değişir mi? Söyle dünya, kalbim anla, anla ve ağla yeniden. Hani sonsuzdu aşk, hani sonsuzdu aşk. Ağla bu gözler sana son defa. Bakarken inan yüzümde duruyor bir elveda. Uyansam bu kabustan değişir mi? Söyle dünya, kalbim anla, anla ve ağla yeniden. Ağla bu gözler sana son defa. Bakarken inan yüzümde duruyor bir elveda. Uyansam bu kabustan değişir mi? Söyle dünya, kalbim anla, anla ve ağla yeniden. Ben ne istеп жүрмін? Жоспарыңды бұздың ба? Озанға не үшін бардың? Біз жайлы білетінін ешкімге айтып қоймасын деген ниетпен Озанды көндіргім келді. Әйтеуір сондай ой келді. Одан кейін? Одан кейін ештеңе болған жоқ. Мен оған кіре алмадым. Сенің қандай екеніңді білем. Ауруханаға баратыныңды білгем. Уақыты келгенде бәрін анықтайым. Сен ақталып, әуре болма. Мені қолдағаныңа шүкір. Қолдамасыма қоймайсың ғой. Жақындама. Біз не істеп жүрміз, Кемаль? Не істеп жүрміз? Менімен ойын ойнап жүрмісің? Мен емес, сен ойын ойнаған. Сені жек көрем. Мен де сені.
Саған не болды? Эмир мырза, Эда қайдасыңдар? Ниханға қоңырау шалсам ол тұтқасын көтер. біз бе? Біз Пера тобының концертіне келдік. Қазір барам. Негізінде көңілді жігітсің. Бірақ бәрін ішінде сақтайсың. Ол не деген сөз? Ештеңе сездірмейсің. Тағы біреу бар ма? Жоқ, ешкім жоқ. Не болды? Ішімдікті көп ішіп қойдың ба? Мен тек су іштім. Су ғана ма? Я тек қана су, Кемаль. Не жедің? Мидия. Мидия? Тек мидия ма? Ауырып тұр ма? Қалайсың? Басым айналып кетті. Қане, жүр. Қайда? Жүр, кеттік бол. Қайда болшы еді, ауруханаға әрине. Қане. Бауырым, бер келші. Міне, кілтті ал. Бәрі дұрыс па? Телехикаяны дыбыстаған Прим жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Телерадиокомпания 31